Ассаламағалейкум, қазақ елі, қалайсыздар батырлар? Бүгін бізде керемет бір сұхбат Нигара ханыммен. Батыр ана, декреттегі ана. Нигара ханым, қош келдіңіз. Саламатсыз. Қалайсыз? Жақсымыз. Нигара ханым бізге декрет уақытында келген, декретке шығып барып, тендерға кірген. Енді керемет, өзінің саласында жүр, өзінің саласын масштабтауға толық мүмкіндікті тендерден көріп отыр. Нигара ханым, қалайсыз, толық ат жөніңіз, және Нигара ерекше есім, не үшін қойғанда бір айта кетсеңіз. Мен есім Нигара Жолдасова. Кентау қаласынданмын. Кентаудансыз. Негізі өзбечкасыз, Өзбечкамын. Астанаға келгеніме 2 жыл болды. Өзім тігін саласында жұмыс істеймін. Негізі 2 мамандығым бар. Тәрбиеші, балабақшада. Оны жасап жатқан жоқпын. Осы тігіншімен салон шторда істеп жүрдім. Одан кейін тұрмысқа шықтым. Бала көтердік, сонымен декрет. Сонымен енді декретте отырғансың, ары қарай табыс табудың жолын іздейсіз ғой. Неден Инстаграмнан көріп жүрдім сіздерді. Сосын күйеуіммен ақылдастым да. Мен қатты ойланған жоқпын, бірден келдім сіздерге. Енді қараңыз, сіз декрет уақытында келдім деп жатсыз. Нақты қай айында келдіңіз? Сентябрьда 46 ағымға келдім мен. Ол кезде сіз 2 қабат болдыңыз ба? 2 қабат 7 айлық болдым. 7 айлық болғанда сіз уже оқуға келіп тұрсыз. Неге дергенді? Не себеп десе де болады енді? Енді ертең босанғанда баламен үйде отырып қалмайын деген ой ғой. Сонымен келдім сіздерге, оқып кеттім. Басында кішкене ұтпаймын, сонымен босанып шықтым. Негізі срогымнан кішкене ерте босанып қойдым. Содан шығам, енді кірісейін деп кірсем, заявка тастап 1-2 рет. Сосын бірінші отысым Павлодардан садикке Покрывал 320 штук. Содан басталды ғой. Сіз тендерде қай салада жүрсіз? Нишаңыз, анықтаған нишаңыз қай сала? Сол перде, покрывал, тігінші жағынан. Өзіңіз тігетін нәрселер, өзіңіз дайындайтын нелер, работа ғой. Тек қана сондаймен айналысудасыз ба, или басқа салаларда жүрсіз ба? Басқа салаға әлі бармадым. Тек работа. Тендерге қатысам, шторларға, киімдерге, қазақша ұлттық киімдерге, жаңағы садиктерге, пододеян, простиналарға. Қай жерде тігу бар, сол жердің бәріне қатыса аласыз. Енді оған да ораламыз, қазір тігу жақтарын жауып тастаған жерлер бар. Плюс енді ең алғашқы маржаныз? Ең алғашқы маржам сол неден 220 мың болды басында. Павлодар, Одан кейінгелер ең көп азы 110 мың. Ең азы 110 мың. Ең көбі 1.650 мың. 110 мың теңге қандай суммадан? 110 мыңды негізі 110 мыңға қойылған. Олар қайтадан қосты садикке. Активі залға штор. Ол кісілерге айтам 110 мың, ол өте аз. Доп соглашениемен қосылды, маржа 110 мың. Ең үлкен маржаңыз? Ең көп 1.650. 1.650. Бұл қандай суммадан? Ол негізі аны жаққа не қойған? 6 миллион қойған. 6 миллионнан 1.600 маржа ұстап тұрсыз, керемет. Толық өзіңіз тігіп, өзіңіз жаптыңыз ба? Или қандай да бір көмекші, біреулер арқылы? Негізі өзім тігіп, бәрін өзім істедім. Тек занавескеге келгенде бізде күйеуім жасайды ғой. Ал күйеуім шетел азаматы болған соң, ол жер жібермеді күйеуімді. Осы жерде мен жұмысшы алдым. 2 установщик алдым. Қай жерге орнаттыңыз? Неге? Жоғарғы сот орында. Жоғарғы сотқа шетел азаматы болғаннан кейін күйеуіңізді кіргізбеді, яғни азаматтығы жоқ деп ішіне рұқсат бермеді. Сол үшін сырттан жалдап? Мен 2 жұмысшы жігіт алдым. Үшеуміз бітірдік. Мен өзім министерстволарға жұмыс тәуір алғам. Ол жерде кіру енді, шынымен де. Через неше түрлі жібересіз, документ толтырасыз, ар жаққа заявка жібересіз, олар одан рұқсат дейді. Одан кейін барып барлығын тастайсыз, сөйтіп кіресіз. Енді мына салаға бір оралып келсек енді, қанша тауып жүрсіз?
деп алайықшы, осы 6 ай декретке шыға салып бастап кеттіңіз, да? Қанша тауып жүрсіз қазір? Мен қазір өтіп қатты санамадым, бірақ 5 миллионға жетеді. Яғни 6 айда 5 миллион. Керемет. Енді үйде отырған декреттегі анағайын жақсы табыс деп ойлаймын. Иә, әрине. Бір сөзді айтып қалдыңыз, бірден ипотекаға үйді реттеп жатыр. Иә. Ипотека уже заявка тастап, одобрение алдым 24 миллионға. Біз енді қорықпай не істеп жатырмыз. Ипымен жібергеннен кейін одобрение бәрі беріліп тұр. Иә. Бірақ бұл қателік. Нигара ханым, негізі өйткені табыс көзі ашыла салып, біз бірден істейміз, осындай нәрселер кіріп жатамыз. Но бір жағынан ол енді снимать етіп тұрғаннан қарағанда өзіміздің жапқан ол да дұрыс. Енді бұл жердің енді инфляция мен плюс минусын, оны да біз сабақ кезінде білесіздер, көп айтамыз, яғни өлшеу арқылы деп. Енді тігін саласын қалай масштабтағыңыз келеді? Енді қараңыз, тігін саласы тендерде аз ба, көп па? Әрине көп. Несі, маржасы ма или... Жоқ, вообще шығу бар. Көп. Енді көбісін жауып тастаған білесіздер. СТКЗ және инвалидный общество. Байқадым. ООИ. Оны естіп жатсыз, қазір біз толық ол салаларда біз үйрете аламыз және алып бере аламыз. Оны да неғып жүрмін. Енді көріп жатыр екенсіз. Енді өзіңіздің масштабыңыз қалай? Болашаққа деген масштабтау мүмкіндігін біз арқылы соны түсіне алдыңыз ба? Қалай масштабтауға болатын? Иә, мен өткенде Адылжан кураторым бір-екі қыздарға айтқан екен. Осындай маржа тауып жатыр осы общаемыз деп. Сол қыздар звондап жатыр да маған. Үйретіңізші, тігін саласын, біз де солай істейікші деп. Именно тігін саласына да кіргісі келіп жатқандар бар. Иә. Плюс СТКЗ алғыңыз келе ма? Иә. Қазір көрермендерге де бұл ақпарат кішкене болсын қолымды болатындай сіздерге түсіндіріп берейін. Қазір қараңыз, сізге де көрермендерге де. Сіз СТКЗ алу үшін осы тігін саласынан мысалы 6 тігетін аппарат. Тігін станоктарын не дейді? Тігін машинкалары. Тігін машинкасы. Алу керек, соның жаңағы кромкасы бар ма, несі бар, енді столы бар, анаусы бар, мынаусы бар. Өзіңіздің помещениеңіз болмаса да бір помещениемен договор аренда жасау керексіз. И сол жерге сіз жұмыскерлер тіркеу керексіз. Яғни 6 жұмыскерді өзіңіздің ипіңізға тіркейсіз. Ол через атамекен арқылы жасалады. Атамекенге сіз жұмыс тобын, егер сіз оны қараңыз, инвалидтерден құрасаңыз, сіз оны бірінші ООИ, Объединенное общество инвалидов деп тіркейсіз. Осыны тіркегеннен кейін, оны реестр, яғни порталға реестрға өткізсеңіз, сіз инвалидтерге арналған тендер бөліміне кіресіз. Именно тігін саласы инвалидтерге арналған тендер бөлімінде бар ма? Бар. Көбі ма или? Мен көп маржалы неге қызығып есептеп кірем, жібермейді мені. Сразу инвалидтерге арналған тендер бөлімінде тұрады. Иә, қараңыз, ол инвалидтерге арналған тендер бөлімінде маржа өте жақсы. 1-ге 2, 3 гарантия. Және қараңыз, ООИ-ді сөйтіп ашып алсаңыз, мысалы, ол жерде 4 жұмыскерді тіркеу керексіз, және сіз Объединенное общество инвалидқа тіркейсіз. Плюс оған сіз СТКЗ, яғни сол өндірушілерді, өзіңіздің өндіруші екеніңізді дәлелдеп, атамекенмен келісімшарт жасап өткізсеңіз, яғни ол жерде полный комиссионный документацияның барлығын талап бойынша өткізгеннен кейін сізге СТКЗ, яғни Қазақстанда өндіруші деген сертификат аласыз. Осы сертификаттың арқасына қараңыз, сіз инвалидтерді жұмыс тобымен қамтып тұрып, және СТКЗ-іңіз болып тұрса, онда тігін саласында бөлек әлем бар. Яғни ешкім кіре бере алмайтын бөлімдер бар, о жақта керемет мүмкіндік. Қалай сізге? Әрине. Бұны бұрыннан бері білдіңіз ба, или қазір естіп отырсыз ба? Мен бір рет көрдім, сізден кеше сізде не болды? Иә, МК мастер-класста біз осы алғашқы презентацияларымызды уже бастап жатырмыз. Бұл енді сізге болашағыңызға рекомендация. 2 жыл кетсе де, осының артынан қалмасаңыз, одан кейінгі 2 жылдан кейін ары қаратай максимум 3 жылда шынымен де керемет жағдайын жасайсыз. Ол өзімнен от души кеңес, өйткені қаншама адамдарды көреді, көбісі тендерға кіргеннен кейін бірінші бөлімнен өте алмай қалады. Енді тендер жаса бойынша айта кетсеңіз, шешім шығаруға келген кезде қалай шешім шығардыңыз?
қорқыныш болды ма алғашқыда? Документ анау мынау, енді құжат түсінбеймін, ноутбук ұқпайын деген жақтарда. Ноутбукты мен жақсы түсінбеймін. Аха. Қазір Әділжан кураторым, рахмет ол кісіге. Сол кісі полный үйретіп жатыр маған. Астана қаласындағы кураторыңыз сопровождениесі 1-1 болып жатыр, Керемет. Аха, енді стереотип саласында осы тендер басқа бір адамдардікі деп ойлау саласында қай кезде ол толық шешілді? Бізді көре бастаған кезде ма, или өзіңіз бір кіріп бастағаннан кейін барып түсіндіңіз ба? Тендер масштабтауға болатын сала деп. Сіздерді көріп жүрдім, бір кісілерден сұрадым, подругаларымнан. Бірінші олар қатты сенбеді. Кейін сізге өзім келдім ғой, жаңа курсты алып келдім. Сол кезде уже маған не болды? Тиімді, жаңа мен істейтін жұмыс екен. Үйде отырып жасай алатыныңызға көзіңіз жетті. Көзім жетті, жетті. Керемет. Күйеуім басында кішкене не қылды, кейін уже қазір тендердан хабар бар ма, не қылдың деп тұрады. Абием қашан аламыз деп тұр ма? Иә. Күйеуіңіз Өзбекстан азаматы ма? Жоқ, Тәжікстан. Тәжікстан азаматы. Керемет. Қазір семейный бизнеске айландырып жатырсыздар ма? Иә, күйеуім өзі жаңа маған көмектеседі, өтік жағынан, басқа жағынан и занавеска жағынан, полный сол кісі. Аха. Қазақстан бойынша шығып жатырсыз ба, әлде осы Астана қаласының төңірегінде жүрсіз? Жоқ, мен Қарағандыға бардым, Түркістанға бардым, Кентауға бардым. Барып істеп келатсыз? Барып өзім өлшеп келем, күйеуім екеуміз машинамызда. Ерінбейді екенсіз. Иә. Жоқ, ол жақтан замер жасата салуға не болып жатыр ма? Өтіп ізденген жоқпын. Аха. Бізге өзіміз істеген тиімді. Аха, толық процесстерді түсіну бойынша. Повторный заказдар болып жатыр ма? Мысалы, бір жерден алдыңыз, сізге қайтадан шығып тұр. Міне Кентаудан тапсырғаным, маған осы жақында шығып жатыр, кабинкалар. Мен актовизалға тіктім ғой. Аха. Енді кабинеттерге тіктірсек деп жатырмыз деп маған. Аха. Әлі бүйтіп нақты неған жоқ, шықты заказчик. Коммерциялық ұсыныс бере аласыз ба деп шығып жатыр. Керемет. Тендердегі бүкіл документацияны өзіңізге ыңғайлап толық түсіндіңіз бе уже? Иә. Аха, керемет. 6 айдың ішінде енді жеңген ең басты қорқынышыңыз? Мен өйтіп қорқпадым ештеңе. Ештеңені қорққан жоқсыз? Жоқ. Көрген мүмкіндігіңіз. Мың батыр енді өзіміздің орталықта айтсақ еді. Тендерші сізге не берді? 6 айдың ішінде не алдыңыз? Мен негізі былай ашылып до конца баруға не алдым. Адамдармен жұмыс істеуге. Бұрын тұйық болдыңыз ба сонда көп? Иә. Қазір ашыла бастадыңыз. Енді сұхбат беруге де өзіңіз келісіпсіз. Мен сұхбат берсем деп. Өйткені біз шынымен де соңғы уақытта шығарған жоқ болатынбыз, бірақ бізде батыл аналар декретте шыға салып келетін аналар бізде көп шынымен де. Декретте отырғандардың барлығына не айтушы едіңіз? Қазір қаншама енді қол құрсып дейді ғой, кей қыздар отырады, немесе жалғыз басты аналар отырады, үкіметке қарап отырғандар бар. Иә. Сондай қыз келіншектерге не деуші едіңіз? Бір экранға қарап тұрып айтсаңыз да болады. Мен қыз келіншектерге айтар едім, іздену керек, оқу керек, тендер саласына келіңіздер, басқа сала, өзіңіздің мамандығыңыз бойынша жұмыс іздеңіздер деп айтар едім. Әркім өзінің мамандығын осы жерден масштабтауға болатынына сенімдісіз ба? Әрине. Иә. Именно осы нәрсені мен әр кезде айтқым келеді негізі. Бірақ енді өзінің саласы ғана емес, бүкіл сала бар ғой, бірақ өзінің саласында сырттан табыс таба алмай жүрсеңіз, осы жерде үлкен мүмкіндіктер бар. Бар. Ең главный санап есепке алу. Смета санап есептеуді толық үйрендіңіз ғой, Иә. Мен басында білмей жүрдім, кейін үйреніп алдым. Қазір мен уже маржам қанша қалатынды и ана неге қанша қою керек екенді білемін. Примерно көзбен санайсыз. Иә. Ол жақсы. Ұтыласыз бір екі рет. Ұтылған үшін ештеңке біз төлемейміз. Солай ғой? Иә. Ұтылған үшін ақшаңыз кетпейді. Болды, бердіңіз, ұтылып қалыңыз, есептейсіз. Ладно, келесі жолы жүйелеп тұрып қайтадан бересіз. Бізде анализ кестесі деген бар, сіздерге беріледі. Одан кейін воронка деген бар. Сол арқылы адамдар бірнеше саланы анықтап шығады. Өзіңізден енді айтарыңыз. Енді басқа қаншама адамдар қарап отыр, қазір сізден кейін қаншама адамдар екінші несін ашу мүмкін. Қатысқысы келіп, айтқанда көріп жүрген қыз келіншектер, әсіресе әйел адамдар өте көп
қарызға кіріп кеткен әйелдер өте көп. Не істесем болады деп осы мастер класстарда айтып қалады. Сөйлессек бола ма, біздің саламызда жұмыс алып бере аласыз ба деген сияқты. Ремонт жасаушы едім деген әйелдер келеді мысалы. Мен өзім айта кетейін, әпшем бар, өзім туған әпкем. Ол кісі Кореяда еді. Қазір мен шақырып алдым. Екеуміз бірге істейік осы жұмысты деп. Бірге істейік, жақсы табыс бар деп. Ол жақта сәл қиындау ғой жұмыс Кореяда. Қазір келді, бірге жақында келді. Бастап жатырмыз бұйырса. Қорықпаңыздар, тендер олай өтірік, бір кісілер айтады ғой, өтірік, маржаны бейтіп айтады, бірақ олай болмайды. Жоқ, сіздің өзіңізге байланысты, өзіңіздің несібеңізге байланысты, әрекетіңізге байланысты. Қатысыңыздар, оқыңыздар, ізденіңіздер деп айтар едім. Керемет. Сіз анау Қызылордадан келген ханым сияқты болса, ол кісінің де ұлы қайтпай жүргенде 4 жылда. Кореяда жұмыс істеп жүрген, Қазақстанда мүмкіндік жоқ деп. Яғни сіз мүмкіндікті көрсетіп, енді апайыңызды шақырып отырсыз, Иә. Туған апайыңыз. Иә, туған әпкем. Яғни сізге сеніп енді келді, бірге жұмыс жасауға. Бірге істейміз бұйырсам. Керемет, сіздер шынымен де енді семей бизнеске кіргізіпсіздер. Иә. Осыны тағы бір толықтырып айта кетсем, егер сіз сетевойға, қандай да бір қаржы пирамидасына кіріп алсаңыз, бүкіл туған туыстарыңызды тартуға тырысасыздар. Солай ма? Бірақ тендерға тартпай жатады. Неге? Өйткені адамда өзінде жүйе болмаған. Өзінде жүйесі бар адам, мысалы, біз бәрін тартамыз. Өйткені бұл жерде мемлекеттің ақшасы, ол мен ақшам емес, ол мен қалтамнан шығып жатқан ақша емес. Сол үшін бұл жерде ақша жылына триллиондап бөлініп жатыр. Сол үшін туған туысыңыз жағдайын жасасын десеңіз, тартыңыздар. Ол сенбейді бастапқыда. Бірақ сетевой қандай да бір қаржы пирамидасына қинап жүріп кіргізеді, тартып жүріп, ойбай түстен кейін байып кетесің деген сияқты. А бұл жерде ақша жатыр ғой, ол. Өйткені мемлекет жыл сайын бөліп отыр. Соны осыны түсіндіргім келеді де, ол жақта просто программа бар сетевойда. Кеттің төбеде көрсетіп қояды, ана жаққа барамыз бірден. А тендерға кейін адамдарда жүйе болмайды. Сол жүйе болғаннан кейін өзі жасап көрсе ғана тартып жататындар болады. Сол үшін емін-еркін осы видеоны міндетті түрде жан-жаққа таратып қойсаңыздар, әсіресе жалғыз басты қыз-келіншектерге, шешім шығара алмай жүрген, декретте отырған аналарға, қаншама қарындастарыңызға, апайларыңызға, аналарыңызға жіберіп қойыңыздар. Қосымша табыс ретінде де алып жүрсін, және негізгі табыс ретінде де алуға мүмкіндігін ашсын. Нигара ханым, сізге рахмет. Менде шын алғыс. Масштабтай беріңіз. Бізде міндетті түрде қойылатын нәрсе болады. Келген 40 күнде миллион жобасында да 1 жылға деп қоятынбыз. Сіз 1 жылда қанша деп қойып едіңіз сол кезде? Мен 1 жылда 10 миллион дегем, сіздерге өзіңіз неге 40 күнге деп 1 миллион деп айтқам. Енді мен мынандай положениеда бардым ғой жаңа. Сосын кішкене әрекет ете алмай қалдым. 1 жылда 10 миллион деп қойдыңыз да? Жетесіз ба? Иншалла жетемін. Смело жетіп тұрсыз. Бірақ үлкейтіңіз. Келесі жыл болсын, осы жылдың өзінде де қайтадан обновлять етіп жасауға болады. Болашақта енді 1 жылда бізде 50 миллион деген стратегиямыз бар. Енді осындай жолдасыңызбен, енді апайыңызды командный системада қойсаңыз, міндетті түрде жете аласыз. Ең бастысы тоқтамаңыз. Баршаңызға алғыс, каналымызға жазылып қойыңыздар, жан-жаққа таратып қойыңыздар. Өздеріңіздің пікірлеріңізді астыға жаза кетсеңіздер. Нигара ханымға бір алғысты жаудыртсаңыздар. Сізге сәттілік, табысыңыз еселене берсін, өпеңіз өсіп, үлкен азамат болып, өзіңізге көмекші болсын. Тоқтамаңыз, жатпаңыз, екінші декретте де бізге келіп жүре беріңіз. Масштабтау мүмкіндігін көрдіңіз, енді ары қаратай трамплин алып кетсеңіз. Аман болыңыз, сау болыңыз. Баршаңызға да тек қана табысты күндерде кездескенше.